Әртүрлі жағдайларға байланысты кешетіліп, білім алу мүмкіндігі шектелген балаларды ортаға жылдан бейімдеу мақсатында Аружан коррекциялық даму орталығы Павлодар ауылында ашылды. Бастамашы жастардың бұл ұсынысы Жас Проджект жастар корпусы тарапынан қолдау тауып, 1 миллион теңге көлемінде грант алуының нәтижесінде іске асып отыр. Данный центр открыт специально для детей с особыми образовательными потребностями. Есту қабілеті әлсіз, тілінің мүкістігі бар, сондай-ақ әртүрлі диагноздағы мүмкіндігі шектеулі балаларды психикалық тұрғыдан кеш жетіліп жатқан балалардың дамуын қамтамасыз ету мақсатында осы орталықты ашып отырмыз. Әзірге бұл орталық 45 баланы қамтитын болады. Бұл жерде балалар дефектолог, логопед, массаж мамандарының көмегіне жүгіне алады. Сондай-ақ арт терапия, коррекциялық дамыту сабақтары өтеді. Жастардың бұл жобасының іске асуына жергілікті әкімдік те өз қолдауын көрсеткен. Вот это здание, оно пустовало у нас. Есту қабілеті әлсіз, тілінің мүкістігі бар, сондай-ақ әртүрлі диагноздағы мүмкіндігі шектеулі балаларды психикалық тұрғыдан кеш жетіліп жатқан балалардың дамуын қамтамасыз ету мақсатында осы орталықты ашып отырмыз. Әзірге бұл орталық 45 баланы қамтитын болады. Бұл ғимарат бұрын иесіз тұрған, кейін оны біреуге өткіздік. Ол ғимаратты жөндеуден өткізді. Міне енді бұл ғимаратты осы орталыққа беріп отырмыз. Бұнда осы ауылдың балалары алаңсыз емделетін болады. Бұл орталықта аналарға арналған шеберлік сабақтары да өтеді. Ұйымдастырушылар бұл шеберлік сабақ аталарымен бірлесе тығыз жұмыс істеуге көп көмегін тегізеді деп отыр. Жанасыл Серікбол, Жібек Амангелдиева, Анатолий Классен, Ертіс-Информ.